Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданындағы 18 ауылдық округтің жетеуі жайықтың сол жағалауында орналасқан. Осы округтерге қарасты 14 елді мекеннің тұрғындары аудан орталығы Чапаев ауылына қалқымалы көпір немесе пароммен өтіп келетін. Бірақ жайық өзенінің тасуына байланысты қазір қатынастың бұл түрі уақытша жабылды. Енді тұрғындар қатынастан қиындық көріп жатыр. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Базар Шулан ауылының тұрғындары аудан орталығы Чапаев ауылына қатынау үшін әуелі 12 шақырым жердегі Тайпа ауылына барып, өзеннен паром арқылы өтетін, одан кейін Орал-Атырау жолына шығатын, алайда биыл жайық тасуына байланысты пароммен қозғалыс уақытша тоқтатылды. Әрі Тайпаққа баратын жолды да мынандай етіп үш жерде су басып жатыр. Сай саланы қуалаған судың әзірге арналасылар түрі жоқ. Қатты ағыс жолдың бет қабатын шайып кеткен. Қатынас жоқ бұл рекордта. Қазір мынау айналып ендер айналамыз. Атырау облысымен осы жерден ендер 60 шақырым. Енді ол жолда нашар жүруге келмейді. Әсіресе мынау көктем уақытында күзде балшық жүргізбейді. Бейнетпен барамыз, амал жоқ. Барбастау Ақжайық индер жолы жайықтың Бұқар бетіндегі елді мекендерді Орал Атырау қалаларымен байланыстырады. Бірақ асфальт төселмеген. Кейбір учаскелер енді жөнделіп жатыр. Әрі бүгінде Сарытоғай ауыл аумағында бір шақырымда жолды су алып кеткен. Көліктер қырат қуалап далалықпен жүреді. Индер кентінің іргесіндегі 5 шақырымы тіпті иесіз. Сарытоғай мен осы индердің арағашты 30 шақырым. Бірақ біздер енді осы кішкентай 30 шақырымға қорлық көреміз. Жол машақаты. Қазір мен өзім Чапайдан келдім. Сіздерден осы сұрарымыз ең бірінші осы жолда. Көмектессеңіздер жолды тегістеуге. Тұрғындар тарапынан үнемі осы мәселе көтеріліп жүр. Жаңағы индерге дейінгі 5 километр қырылмайды, тегістелмейді, ашылмайды деген сияқты. Сондықтан да қазіргі таңда біздің сұрап отырған мәселеміз осы жолды теңгерімге алу. Ол бірінші кезекте жаңағы қыру, тегістеу, күтіп ұстау жұмыстарын уақытылы жүргізу. Біз осы сапарға шыққанда су индерге кіреберіс жолды жиектеп тұрған еді. Артынша көлік қатынасы үзілген туралы хабар жетті. Енді сол жағалаудағы тұрғындар аудан орталығына бару үшін не Орал арқылы, немесе Атыраудан 80 шақырым жердегі Махамбет кенті арқылы айналады. Арақашықтық 2 есе ұзарады. Сайсаланың кеуіне уақыт керектігін ескерсек, жүзбелі көпір мен паромның қашан берілері белгісіз. Тығырықтан шығу жолы Чапаев ауыл тұсынан көпір салу. Жобалық сметалық құжаттама жасадық. 33 миллиардқа астам сомаға шықты. Біздер оны 5-6 жыл бойы комитетке ұсынып келатырмыз бюджеттік өтінім, потому что облыстық бюджеттен оны біздер көтер алмайды облыстың бюджеті. Бірақ ешқандай да поддержка болған жоқ. Бүгінгі күнде енді жобалық сметалық құжаттама ескіріп кеткен болып танылып отыр. Енді корректировка жасату керек оған. Ақжайық ауданында 42 елді мекен болса, соның 14-ті жайықтың Бұқар бетінде орналасқан. Арғы беттегі ауылдар көлік қатынасы жақсарғанын қалайды. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 KZ.